Xanımlar və cənablar, Özbekistan Respublikası Prezidenti Şavkat Miromonovich Mirziyoyev cənabı aliləri. Assalamu alaykum. Canacan Özbekistanımız yangi 10 yillikka qadam qoymoqda. Мамлекетімізде жастарға деген өтвар мамлекет саясатына жетіп бару 2017-2021 жылдар әрекетлер стратегиясы болсын. Президентіміздің 5 басылымы 5 үмкіниеті болсын, бәршесінде жастардың орны күреулі болып есапланады. Целтикарынан 2020 жылы 24 январ күні Өзбекстан тарихында үлкен өзгеріс жүз берді. Бұл өзгеріс Өзбекстан Республикасы президентінің Олий Мәжіліс Сенатына жолдаған мұрәжатнамасы болды. Бұл мұрәжатнама цикарында жасыла болды да жасылардың орны жүрді үлкен болып есапланады. Президентіміздің берген мұрәжатнамасында жасыларымыздың бір уақыттың өзінде 6 жерге оқуға тапсыру мүмкіниеті бар екенін айтты. Президентіміздің грантларды еліде асыруы, 2 есеге көтеруі, хамде бұның ішінде хаял қыздарға болған мүмкіниеті жүрді үлкен болып есапланады. Мен түткерушімен, мен осы жылы үлкен оқу орнына тапсыраман. Алдын біздердің класымызда оқуға тапсырушылар саны аз болса, міне мұрәжатнамадан кейін президентіміздің сенімінен соң класымызда оқуға тапсырушылардың саны елі де көбейді. Бұл дегені ертеңгі Өзбекстанның келешегіне үлес қосатын жастардың саны және де асып баруынан дерек береді. 3 жылдық стажға ие болған 6 жөнелістегі оқуға тапсыру мүмкіниеттері бұл 3 жылдан соң мемлекетіміз пайдасына өз үлесін қосатын жастардың саны және де көбеймекте. Өзбекстанның жаңа келешегі үшін һәм дүния жүзіне Өзбекстанның атын шығарамыз деген үміттеміз, һәм бұған уәде береміз. Мен юртымызда 2020 жылға ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili deb nom berishni taklif etaman. Rivojlanishimiz uchun biz huquqiy adillikni ta'minlaymiz, adil, adolatli nizomlar chiqaruv, shuning ichida asosiy korrupsiyaga qarshi kurashuvni asosiy bag'dar etib atab o'tdi. Bul vazifalarni g'orlanuvini ta'minlaydi, shukrlanish surida парламент һәм президентке есеп беретін коррупцияға қарсы жауапкершілік және арттыратын жаңа бағдарланған нызамшылықты жетілдіру әһметлі рөл атқарады. Сол бұл бағдарда бір ұйым шөркемдестіруді президентіміз ұсыныс етті, һәм алдағы уақытлары бұл ұйым президентімізге һәм парламентке есеп беруін ұсыныс етті. Коррупция жәмиеттің тамырын шертетін, бұл жәмиеттің рожалануына кері тәсір жасайтын, алға қойылған мақсаттарды орындауда алдымызға үлкен машқалалар пайда етуі тұрған іллет деп есептеймін. Бұл ілетті болдырмау үшін тек қана парламент һәм құқық қорғау ұйымлары ғана емес, бүткіл прогрессив жәмиетшілік болып бірге қылықты күрескен жағдайымызда ғана бұның алдын алуымыз һәм сапластыруымыз мүмкін. Коррупция бар жерде ешқашан рожаны болмайды. Бұл дүния тәжірибесінде дәлелденген нәрсе. Соның үшін де біз коррупцияға қарсы күрессек, бүткіл жәмиетшілік болып бірге күрессек, сол уақытта ғана біз коррупцияны болдырмай алдын аламыз, һәм әділатлы жәмиет құрамыз, һәм рожаларымыз тездеседі. Президентіміз өзінің мұражатында камбағалықты сапластыруға да үлкен әхмет қаратты. Себебі халқымыздың 12%-ке шегенгі қатламлары бүгінгі күні камбағалықта күн кешіріп атқанынан атап, хақиқи түрде атап көрсетті. Әлбетте бұны сапластыру бағдарында алға қойылған мақсеттерді де атап өтті. Әлбетте біз президентіміздің мұрәжатындағы сияқты камбағалықты сапластыру үшін пидайы қызмет етіп, ниет істесек, дүниедағы рожаланған елдердің қатарына ерсеміз деп ойлаймын. Президентіміз өзінің сөзінде субсидия ажыратуды да атап өтті. Әлбетте бұл процентсіз берілетін субсидиялар жас әулеттің жаңа жұмысты бастағандарға жүзе пайдалы келеді деп ойлаймын. Себебі субсидиялардың берілуі бұрын бұл болмаған нәрсе, қазір жақын күндерге шекем. Енді бұны президентіміз мақсат етіп отырыпты, бұл әлбетте әмелге асырылады. Демек жастарымыздың жұмыспен бәнд болуына үлкен тәсірін тигізеді деп ойлаймын. Президент мұрәжатнамасында біз осы орын жаратып атырған іспермелерді қолдап қуатлауымыз керек. Керек болса оларды төбемізге көтереміз деген сөздері біз іспермелерді елі де ұйошландырды. Бұл президентіміздің іспермелерге деген үлкен сенімі.
Біз істілермелер құрметлі президентіміздің сенімін әлбетте ақлаймыз. Бүгін мемлекетіміз келешекке деген тарихи үлкен өзгерістер босағасында тұрды. Өзбекстан Республикасы президенті Шавкат Мирзиёев Мирзияев Али Мәжлисқа жолдаған мүрәжатнамасында мемлекетіміздегі түпкілікті өзгерістерді жастарға байланысты мемлекеттік саясаттың күн тәртібіне қойылуы бұл біз жастар үшін үлкен мүмкіндік. Біріншіден Өзбекстан жастары 2025 концепциясын істеп шығаруы. Бұнда мәнәуи һәм физикалық жақтан баркамал ауларды тәрбиелауда әмели әлежілердің белгіленгенлігі. Екіншіден іспермелерді қолдап-қуатлау, оларды қинап кеатырған тарау болы лицензиялау, яғни рұқсатнамаларды беру тәртіптерін қатаң өзгерту бойынша. Үшіншіден саллы Өзбекстан 2030 бағдарламасын іске түсіруі. Үсігін кешегім 7000-нан асылам денсаулықты сақтау, мектепке шекемгі білімдендіру мекемелері, мектеплерімізде жоғары интернет тармақлары жалғанған болса, осы 2 жылда 12000 мекемеге жоғары интернет тармақлары жалғанады. Бұл дегеніміз шеткі ауылдық жердегі мектептерге интернет тармақлары жалғанды. Ол жерде білім алып отырған жастарымыздан күшті-күшті программистер шығуы мүмкін. Һәм де бұл мемлекетіміздің рауаждануы үшін өздерінің үлестерін қосады. 4-ші осы жылдан бастап тарихымызда жүз бермеген уақиға. Бірінші мәрте 6 жастағы балаларымызды мектепке даярлау системасын енгізу. Бұл бойынша мемлекет тарапынан бюджеттен 130 миллиардтың ажыратылуы бұл біз үшін үлкен мүмкіндік. Президентіміздің Әли Мәжлисқа жолдаған мүрәжатнамасынан рухланған біз жастар еліміздің рауаждануы үшін өздеріміздің үлесімізді қосамыз. Алға қойылған мақсаттарды орындауда біз жастар құрметті президентіміздің сенімін әлбетте ақтаймыз. Daima sağ bo'linglar. Katta rahmat sizlarga.